Хабарымызды шетел жаңалықтармен жалғастырамыз. Сирия астанасы Дамаск қаласының Мухаджирин ауданында белгісіз біреулер Ирак консулдығына минометтен оқ жаудырды. Терактіден бір әйел адам мерт болған, тағы үш адам жарақат алды. Жергілікті бұқаралық ақпарат құралдары хабарлағандай, әзірге шабуыл үшін жауапкершілікті ешбір экстремистік топ мойын алған жоқ. Ал халықаралық агенттіктер жарылғыш зат Ирак пен ақ елшіліктер арасында жарылған деп хабарлап отыр. Құрама Штаттардың дипломатиялық миссиясы өз қызметкерлерінің қауіпсіздігі үшін Сириядағы жұмысын былтыр ақпанда тоқтатқан еді.